Жақын отырсайшы. М? Тағы жақын отыршы. Қойшы. Жынды ма? Жақын отырсайшы. Просто түрің көрінбей тұр да, мен сені танығым келіп тұр. Жоқ, прям жақындатқысы келіп жатса, мә, Болды, болды, болды. Не болды, болды. Че, қалайсың? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Жақсы. Өздерің дейді, мен сұрадым ғой, өзің демейсің бе? Өздеріңіз қалайсыздар, өздерің? Жақсы. Бізде де жақсы. Ол. Ұйықтамайсың ба? Жоқ, көп ұйықтап алғам ғой, сосын отырмын. А, сол мен де сағат 12-де кетуім керек еді, бағана ше сағат түсте кетуім керек еді, сол кете алмай жатырмын ше. Әбей, тұра алмай қалатын сияқтымын, азында кетуім керек. А, киноға, Мен де киноға сағат шақырған. 12-де бір жерге жазылып қойып едім ғой. Қазір А. ұйықтасам тұрмаймын. Иә, сол жақсы, жақсы. Рахмет. Сол, отырмыз сол. Былай жалпы көріп қалам немеден. Ректан бір қыздармен отырасыз ғой. Кореянка ма бір. А, рахмет, рахмет. Сол, отырмыз. Келген болса Алматыға демалып, қыдырып. Тиктокта қандай қыздар ұнайды? Тиктокта қай қыздар ұнайды? Біз сұрап жатыр да, просто ұнатады екенсіз ғой біреуді. Ешкім ұнамайды, қыз жоқ қазір. Жоқ, мында жазып жатыр, ұнайды, ұнайды деп жатыр бір қыз. Өтірік айтады деп. Рахмет. Сол, отырғанбыз сол. Братандарға келген ғой жаңа. Ситора дей ма? Жоқ, Шолпан досым дей ма? ғой. А? А? Шолпан дей ма, Ситора дей ма? Ситора, досым ғой, Ситора, досым. Басым бос негізі мен. Жоқ. А, бәріне ұнайды деп айта ма дейді? Солай ма, не? Жоқ. Басқа өзің неғып жігітің жоқ? Ой. Ұнамайды маған балалар. А. Көбі бар. Қандай жігіттер ұнайды дегенсің? Әшейін сұрап жатқаным ғой. Жауапкершілігі мол, сөзінде тұратын бала ұнайды. Басқасы болады, басқасы. Серьезный балдар ұнайды, иә? Жоқ, сөзінде тұрса болды, бір айтқан сөзінде. Сол. Иә. Сол. Сөзінде тұрып. Қасың әдемі екен. Ой, рахат ай. Рахмет, рахмет. Мен болдым.